бармақтауды жүрекке сыйдырдың Алла. Иман сауап екен ау ахирет мүлкі. Қазақ елі қазақ хандығының 550 жылдық мерекесін атап өтуде. Бабаларға құрмет, тарих тағылымы. Үлкендердің құлақ шалған деректерді негізіне ала отырып, 2015 жылдың 8 тамызында Жаңгелдин ауданы Аралбай ауылы Шоқбай қоныс орны аймағында жерленген Торы Қыпшақ руы Баянтанат, Тышқанбай баласы Шектібай, Тышқанбай баласы Сөздібай, Тәжібай баласы Сәрсенгелді, Тәжібай баласы Бәйіш, Шектібай баласы Сейдахмет, Тәжібай баласы Сәрсенбі, Сәрсенгелді баласы Ахмет. Аталарымыздың құрметіне Тышқанбай ата ұрпақтарына ескерткіш белгі қойылып, Шуақбай елді мекені қорымында аталар жатқан орынға безендірілген темір қоршау орнатылып, Аралбай ауылында мәдени шаралар өткізілді және ас берілді. Бұл салтанатты шараларды ұйымдастыру барысында Тышқанбай ата ұрпақтары мен келіндері өтетін шараларға жауапкершілікпен қарап, бір кісідей атсалысып, ескерткіш белгі қою, қорымды қоршау, ас беру рәсімдерінің қаржылық шығындарын өздері көтерді. Иә, қазіргі таңда ағайын туысқанның байтақ еліміздің әр жерлерінде тұрып жатса да, намыспен ден қойып, жұмыла кіріскен жүк жеңілдеп, өздерінің ауызбірліктерін, мырзалықтарын көрсетті. Жан-жақтан шақырылған ағайын 2015 жылдың 7 тамызында Аралбай ауылына жиналып, оларға кешкі қонақасы беріліп, жергілікті ағайындардың қамқорлығымен жатақ орындар дайындалып, әр үйге орналастырылды. 8 тамыз 2015 жылы Шоқбай қоныс орнында сағат 11-12 аралығында белгінің ашылу салтанаты, сағат 12-14 аралығында спорттық мәдени шаралар, сағат 14-17 аралығында Аралбай ауылында осы тарихи іс-шараға келген қонақтарға ас берілді. Қазіргі ұрпақ өмірден өткен аталарымызды еске аламыз. Олардың жасаған еңбектері, бізге деген тәлім, тәрбиелері ешқашанда ұмыт болмайды. Тышқанбай әулетінің ұрпақтары қашанда өздері жасаған еңбектерінің жемісін көрген, артта қалған жас ұрпақтарына ұлағатты сөздер қалдырған. 1941-1945 Ұлы Отан соғысы жылдарында қан майданда Бейахмет Жүсіп аталарымыздың жазған өлеңдерін еске аламыз. Сәлемде Кәрі Торғай қаласына, орта жүз арғын Қыпшақ баласына, Шуақбай жосалы кесік туған жерім, ойнаған асық атып жағасында. Сұрасан руымды Торы Қыпшақ, жасымнан неше талай көрдім қыспақ, қыс бойы мекен етіп отырушы ем, Шуақбай деген көлдің бойын қыстап. Болады бергі руым Баянтанат, бөлініп кетер содан неше тарап. Беріде ұлы атамыз Тышқанбайға Құдайым берген екен таудай талап. Бейахмет Сәрсенгелдіұлы 15 қазан 1942 жылы Нижний Тагил деген қалада жазған екен. 1944 жылы Жүсіп Сәрсенгелдіұлының Ақтөбе қаласының госпиталында бірге жатқан Қызылорда қаласының азаматы руы Найман Қабен Оразбайұлымен үндасуы. Сұрасан өз атымды Тышқанбайды, қалмақтан шау апты 105 тайды, шайын ішіп арттан келген қуғыншыны, түсірген батыр қалмақ Серентайды. Інісі Кішкенбай мен Оңғарбайды, қолына дұшпан түссе оңдырмайды, алтын нағашысының тербедеуді, болса да қандай шабыс болдырмайды. Әкесі үшеуінің базар екен, інісі батыр туған Назар екен, Нұрабай онан туған 10 жасында, сүрген аттан батыр Шағайды ғажап екен. Ел біледі базар Назар естеместі, бір туған Асан және елеместі. Торғайда арғын Қыпшақ таластарын тоқтатып шешкен екен зор егесті. Әкесі бұл бесеуін Ордабайды, дәулетті кісі болған қонақ жайлы, атантып Ордабай форт отырыпты. Сұрасан осы күнгі Қостанайды. Інісі барғана мен Телғараны, аузына барғанын ел қарады. Бұрынғы үлкендердің айтуынша дауысы Телғараның жер жарады. Торының бір тіреуі Жандарбекті,
Жұрт біледі әр уақытта Нұрманбетті, түсімде анда-санда көрінеді, жасаған берет шығар жас тілекті. Інісі Нұрманбеттің хан келді дейді, Құдайым мал менен бас бақ берді дейді. Желге 180 бие байлап, байлығы 6 алашқа там болды дейді. Әкесі екеуінің аты Шақа, санасам менен 8 ата, туыпты Танат шалдан 2 бала, аттарын білмек болсан өтеп Шақа. Мен жүрген сол Ровақтың шөбересі, Тәжібай атты шыққан немересі, Ағатай атым Жүсіп білмек болсан, бұл күнде алыстап тұр ел іргесі. Сұрасан өз әкемді, сәрсен келді, шаруа адам көзім көрді, бітке жоқ, о аса дәулет артық бақыт, баланың 4-5-ін Құдай берді. Торы Қыпшақ Әлпейістің түйішкі атасынан, Молдақара баласы Қосымның Абдрахманнан тараған, Баянды Танат аталардың есімдерімен аталған Баян Танат руының Танат атасынан өрбіген Шақа, Нұрманбет, Ордабай, Базар бабалардың ұрпағы Шықанбайдан Тәжібай, Шектібай, Сөздібай тараған. Тәжібайдан Сәрсенгелді, Бәйіш Сәрсенбі, Шектібайдан Сейдахмет, Сөздібайдан Аққарын Тәутен, Ысқақ, Сәрсенгелдіден Шайқы, Сүндетбай, Жүсіп, Ахмет, Биахмет, Бәйіштен Нұрыш, Сейдахметтен Байбол, Шырдай, Сүндетбайдан Маныбай есімді ата-бабаларымыздың тарағанын білеміз. Осы белгіні салтанатты ашуға Шықанбай ата ұрпақтарының бүгінгі үлкендері, осы шараға басшылық жасаған Қойшы Шайқұлы, Көшкінбай Ысқақұлы, Дүйсен Тәутенұлы, Асқар Биахметұлы, Берік Байболұлы, сонымен қатар іні келіндеріне, қарындас күйеулерге ризашылығымызды білдіреміз.